Шымкент қаласы Гагарина көшесі бойында орналасқан Металлург саябағында 18 жасқа толмаған жасөспірімнің сол жақ қалтасынан суық қару, яғни қылмыстық кодекстің 287-ші бабына бабы бойынша сараланып қаралатын суық қару анықталып, тәркіленіп алынды. Шымкентте екі жас жігіт суық қарумен ұсталды. Олардың екеуі де бір жерден бір уақытта анықталған. Олардың бірінің жасы кәмелетке толмаған екен. Абай полиция бөлімінің ювеналды полиция тобының қызметкерлері Шымкенттегі Металлург саябағында жүріп, қызмет атқару барысында жүрісі күдікті жас жігітті байқаған. Тоқтатып сұрақ-жауап алу барысында бұл жеткіншектің қипақтап тұрғаны байқалады. Сөйтіп тінту барысында қалтасынан пышақ табылды. Абай полиция бөлімінен полиция капитаны Мәулен. Қалтаңызда не бар? Азамат, қалтаңызда не бар? Шығарыңызшы. Бар зат шығарды. Так, бұл не бізде? Аш. Так, ашыңыз. Пышақты қандай мақсатта алып жүрсіз өзіңіз бе? Самал бұрын. Жеке басыңызды қорғау мақсатында ма? Да. Қайдан алдыңыз пышақты? Да. Жасыңыз нешеде? 14. Асыл. Ал екінші жас жігіт арада 5 минут өтер өтпесте ұсталды. 16 жасар жеткіншекті жаяу алып кетіп бара жатқан полицейлер алдарынан шыққан жас жігітті тоқтатады. Оны да сұрақ жауап алып тінту барысында қалтасынан пышақ табылған. Дегенмен бұл жігіт инспекторлардың сұрағына жауап беріп, жұмыста қолданатын пышағым қалтамда қалып кетті деп отыр. Өзіңізбен бірге жаңағы бірге алып жүрген суық қаруды не үшін алып жүрсіз? Қандай мақсатта? Ол мақсатта емес, мен жұмыстан келіп отырмын. Сол телефон жөндеп қалтамда қалып кетті. Қалтамда қалып кетті. Телефон тапсырған кезде пышақ қалтамда қалып кетті. Екі жас жігітті де инспекторлар Абай полиция бөліміне жеткізді. Тергеу тексеру осында жалғасты. Шымкент қаласы 1-ші мамыр көшесінің бойында орналасқан парк Металлург паркінің алдында жасөспірім тоқтатылып тексеру барысында үстіне киген джинсының қалтасынан суық қаруға ұқсас пышақ тәркіленіп алынды. Дегенмен полиция бөліміне келген соң да ұсталғандар айтқандарынан қайтқан жоқ. Жасы кәмелетке толмаған бозбала пышақты тауып алдым десе, екінші жігіт жұмыс құралым дегеннен танбады. Сіз қандай мақсаттан алып пышақ ұстап жүрсіз қалтаңызда? Мен жұмыстан келіп тұрмын, телефон жөндеп сол қалдым деп қалдым. Телефон жөндеу мақсатында ұстап жүрсіз ба? Қалтаңызда? Иә, қалдым. Есімнен шығып қалдым. Қалтаңызда қалып кетті, есіңізден шығып кетті екен, иә? Сізше, сіз қандай мақсатта ұстап жүрсіз пышақты? Тауып алдым. Тауып алдым? Қай жақтан тауып алдыңыз? Жолдан. Қай жерден жолдан? Келе жатқанда. Жоқ, қай жерден? Тауып алған жеріңіздің өзі жері бар шығар? Металлургқа жетпей. Металлургқа жетпей? Парк металлургіне жетпей тауып алдыңыз, иә? Жерден тауып алдыңыз ба? Сөйтіп не істедіңіз жерден алып? Мусорға тастамақшы едім. Мусорға тастамақшы едім? Айтуы бойынша бала оңтүстік қазақстан Шымкент қаласында гаран телефон жөндейтін жерде жұмыс істейді. Сол телефонды ашып жабатын құрал болып саналады екен осы пышақ. Сол мақсатта қалтасын салып жүр. Қазір суық қарулар тәркіленіп алынып, айғақ зат ретінде іс материалдарына қосылған. Ұсталғандардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу тексеру жалғасуда. Шымкентте кезекті жол апаты Мәделі Қожа көшесінің бойында тіркелді. Күндізгі уақытта мұнда қымбат бағалы Toyota Prado мен BMW X6 және ВАЗ көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, ВАЗ көлігі Мәделі Қожа көшесімен бойымен жоғары қарай көтеріліп бара жатқан. Ал BMW екінші бағытта саналатын Ақпан Батыр көшесінен келіп, Мәделі Қожа көшесіне оңға қарай бұрылмақ болады. Осы кезде оған қарсы бағыттан, яғни Ақпан Батыр көшесінен Toyota Prado көлігі келе жатады. Ақ түсті джип Мәделі Қожа көшесін қиып өтпек болғанда ВАЗ көлігін келіп соққан. Ал ол өз кезегінде бұрылайын деп тұрған BMW көлігін соғады. Абырой болғанда бұл жол апатының кесірінен адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Айта кету керек, бұл көшелердің қиылысында бағдаршам жоқ. Сондықтан жүргізушілер жан жаққа қарап, басты бағытпен кетіп бара жатқан көліктерді өткізіп жіберуі тиіс. Енді бұл оқиғаның толық себеп-салдарын полиция қызметкерлері анықтайтын болады.